Кеңістің 70 жылдығына орай Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық университетінде ерлікке тағзым атты мерекелік іс-шара өтті. Оның аясында Алмалы ауданында тұратын 50-ге жуық соғыс ардагеріне құрмет көрсетілді. Университет басшысы Динар Нөкетаева ардагерлерге мерекелік төсбелгілер табыс етті. Бүгінде Алмалы ауданында 4277 ардагер бар. Олардың 165-і соғысқа қатысқан, 4112-сі тылда еңбек еткен. Участниктер келіп отыр, барды. Жақсы, көп рахмет институтқа, көп рахмет акиматқа. Біздің бірімізді біріміз көрдік, біз үйден шыға алмаймыз ғой. Сондықтан бүгін жақсы, ағудай, мына 70 жылдыққа. Амана сен келгенде бар, келмегенде бар. Қалған жолдастар, иманы бірге болсын, барлығымыз аман есен жүрейік.